Сәлеметсің бе? Біз бүгін қазақ тілі сабағында бірге гүлдерге су құямыз. Дәптеріңді аш та бүгінгі күннің жады мен тақырыпты жазып ал. Бүгінгі тақырып терезеде гүл тұр. Мынау терезе, ал мынау гүл. Терезеде гүл тұр. Не тұр? Гүл тұр. Бүгінгі сабақтың жаңа сөздерін дәптеріңе жаз. Сынып, класс, терезе, окно, су құяды, наливает воду. Тыңда және қайтала. Сынып, сыныбы. Мына жерде көріп тұрғаныңдай П дыбысы Б дыбысына ауысып тұр. Сынып емес, сыныбы. Кәнекей бірге айтып көрейік. Менің сыныбым, сенің сыныбың, оның сыныбы. Сынып, сыныбы. Мен гүлге су құямын, сен гүлге су құясың, ол гүлге су құяды. Суретке қара. Бүгінгі сабақтың бірінші тапсырмасы оқылым, яғни оқы. Бұл менің сыныбым. Сыныпта 3 терезе бар. Терезеде гүл тұр. Әлібек пен Әнел гүлге су құяды. Гүл әдемі. Жарайсың. Екінші тапсырма. Суреттің орнына қажетті сөздерді қойып, сөйлемді толықтырып дәптеріңе жаз. Жарайсың. Келесі үшінші тапсырма. Сұраққа жауап бер. Гүлдердің түсі қандай? Жарайсың. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Үй тапсырмасы жаңа сөздерді жаттау. Сау бол.